Aldın otur, saldın olmuşlar. Құрметті Тегісшіл ауылдық округ тұрғындары, мына қоғамдық далаларда алдын ала бастамасы үшін біз тіркеуді өту керекпіз. Мынау тіркеу парағы қазақша, орысша. Яғни мен қатыстым деген сөз ешіне мәжбүрлемейді сізді, просто қатыстым осы жерге. Регистрация өтінуіңізді сұраймын. Жерге барып жазып кетеміз. Қалай ыңғайлы? Может, бегунок бере саламыз ба? Бәрі. Қалай болады? Қазақша орысша. Қатыстым деген сөз. Жетеді. Көріп алып қыздар көрген, қай жерде топырақ аламын? Мына жерде картада бар. Регистрация өтіп жатыр. Регистрация. Сарыағаш ауданынан біздің территориядан бір жер ма? Территориядан 4 апқа егер. Төртеу ма? Өткенде айтып отырсыз, бізде қайта бір миллион куб топырағын артық шығып жатыр деп. Общийін айтқан еді. Қазір түсіндірем. Пока мы стрелялись, Қатысым деген экстра. Осылай olacaktı, koyu görmeye kalır. Cumhurbaşkanı oldular. Ben Allah'tan yeni arkadaşlar böyle var. Avlar. Sebebi o şey. Korsan ortadan korkak olur.
Екеуі бір емес пе? Біреу қазақша, екінші орысша. Біреуіне қойса болды ма? Иә. Біреу болмады. Бола береді. Ары өзі болмас. Бастаймыз ғой деп тапсыр. Қатысушылар десе. Жалпы мен айтып өтейін. Мен аудан әкімінің орынбасары Қалиев Нұрболат боламын. Жалпы бүгін мәдениет елді мекенінде халықты тыңдау өтіп жатыр. Бұның себебі мына жерде бұл кісілер бізге хат жолданған болатын. Сол тұрғындарды жиып берсеңіздер, соларды қоғамдық тыңдау өткізсек деп. Бұның басты себебі бізде Дарғаза Мақтарал деген темір жол өтіп жатыр. Алло деп. Бұл енді Это видео мен звукты қоссын деп жатыр управление. Қазір қосамыз. бастаймыз ба? Видеосъемка жасау керек жатыр бұл кісілер. Онда бастаймыз. Дайынсың ба? Ана қоспай жатыр бізде управление. Ана Біз мына несі бойынша тораға сайлап алуымыз керек екен. Recording in progress. естіліп тұр ма? Алло. Интернет нашар. Болмаса не бар шығар бұл жерде Wi-Fi. Естіліп тұр бе? Жалғастыра берейік. Болды ма, дайынсыңдар ма? Бастаймыз ба? Регистрационный бегунок. Ол кейін жасай береміз, ja? Бәрі түсіру керек регистрацияны. Тіркеу. Әлі солығады ғой енді. Құрметті ауыл тұрғындары, бәріңізге белгілі, бізде Дарғаза Мақтарал деген темір жол салынып жатыр. Бұл мемлекетімізге өте стратегиялық маңызы бар жолдардың бірі. Бәріңіз бұны басында естіп барып түсіністікпен ұстап негізі осы жұмысқа атсалысып жатсыздар. Әкімдеріңіз танысып бастап, осы жерде барлығы осындай жол түссе біз қарсы емеспіз деген басында осындай пікірлер болды. Onlar алдағы кезде айтылған, сол енді осы темір жол салыну үшін
сол жерде бір топырақ керек екен. Осы топырақты қазба байлықтарын негізі алу үшін бір жерден. Оған да мына тұрғындарды қоғамдық тыңдаудың несіге протоколы керек, қаптамасы. Сол үшін мына ауылдың тұрғындарын жинап жатырмыз. Мына Қазақстан Республикасының экологиялық заңнамасына сәйкес Интегра Констракцион КЗ дейді жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мына Дарбаза станциясы мен Өзбекстан мемлекеттік шекара темір жол желісінің 0,23-3,07 километр қашықтықта толық аяқталған дейді. Қазір мына топырақ землеройный жұмыстары аяқталған деді. Соны салу үшін пайдаланатын Түркістан облысының Сарыағаштағы номері условно бұл кісілерде 1, номері 1-А, 1-3 және 1-3А. Жоқ, 3-А. Yani bu yerde Keles audanlığı var, o bizge қажет жоқ. Mına bizde 4 жерден осында топырақ алатын карьер зерттеп бұл кісілер солай жасаған екен. Соның несін алып келіп отыр, әлі сіздермен таныстырады. Жалпы осы ненің темір жолдың бойында орналасқан 24 учаскеде кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру жұмыстары жүргізіледі екен. Соның 4-еуі біздің ауданға түсіп отыр. Енді қоғамдық тыңдау жергілікті атқарушы органдардың мүдделі қоғамдық ұйымдардың жергілікті тұрғындардың қатысуымен өткізіледі. Мына сіздер өздеріңіз қатысып отырсыздар. Соған мына қоғамдық тыңдаудың ашық деп жариялауға рұқсат беріңіздер. Ашылсын дегендер қол көтерсеңіздер. Онда ашылды. Сондай-ақ мына қоғамдық тыңдаудың өткізу қағидаларын 22-ші тармағына сәйкес залда мына аудио жазба жүріп жатыр. Және бейне жазбада жүргізіледі. Және мына қоғамдық тыңдауды өткізу кезінде нақты осы сұрақты ғана қарауымыз керек. Бұдан басқа ауылдың мәселесі, басқа мәселелер бұл қоғамдық тыңдауда қаралмайды екен. Заңға байланысты. Енді қоғамдық тыңдаулар өткізу үшін біз төраға мен хатшыны таңдап алуымыз керек екен. Қоғамдық тыңдаудың төрағасы ретінде кімді ұсыныс бересіздер? Меніңше сол ауылдың әкімі болу керек деп ойлаймын. Қоғамдық. Дұрыс па? Сол үшін бүгінгі қоғам тыңдаудың төрағасы осы ауылдың әкімі болсын дегенде қол көтерсеңіздер. Ауыл әкімінің аты жөніңізді айтып жіберіңіз. Кемелбек Таңсық Қарабайұлы. Кемелбек Таңсық Қарабайұлы төраға ретінде сайланды. Және осыған қатшы таңдауымыз керек. Онда дауыспен өзімді ұсынамын, Мұбараков Рүстем Қабиденұлы. 97 жүрген атқарушы директор. Қатшы ретінде. Жұмыстарын бәрін өздері жүргізеді. Енді бұл жерде өздерінде заңды өкілі ғой енді бұл кісілердің сөзі. Сол енді осы жаңағы аталған жігіт қатшы болсын дегендерін дауысқа салайық, соны дауыс бір ауыздан қабылданды. Енді мынау ашық жиналыс ашық түрде тыңдау өткізіледі. Қоғамдық тыңдауға қатысушылардың тіркеу керек екен, о жаңа тіркеліп жатыр, тіркелмегендер тағы келіп тіркелуде болады. Саламатсыз. Осы ұсынылатын бір минутқа төраға саламатсыз ба? Есім Айзадабова, Түркістан облысы табиғи ресурстар басқармасынан. Саламатсыз. Мына жерде саламатсыз ба? Негізі сіздер хатшыны сайлауларыңыз қажет. Қағидаға сәйкес. Хатшы сайламадық қой. Мен боламын хатшы. Төрағасы емес, хатшысын сайлап өтіңіздер. Біз төрағасында, хатшында сайлар дауысқа салып. Видео жазбада бар, мына бейне жазбада барлығы. Таңсық ағай төраға ретінде, хатшы ретінде мен Мұбараков Рүстем Қабиденұлы боламын. Хатшы сайлауға жаңа дауыс беру арқылы хатшы сайланады, бірақ төраға сайланбайды. Хатшыны сайлаңыздар. Маслы кашули көрсет дейді, оны да сайлап алдық. Тұрғындардың таңдауымен. Жалпы мынау ұсынылатын регламент бойынша 10 минут дейді. Қоғамдық тыңдаулар қатысушылардың тіркеу 10 минут, ол тіркеліп қалды. Давайте мен арғара мен жүргізіп берейін. Арғара енді жаңа қатшыға берсек, ол түсіндіріп, жиналыстың барысын, жаңа топырақты қажеттен алатын бәрін, маман келіп отырып өзі түсіндірді. Маған рұқсат берсеңіздер, мен де тыңдаушы ретінде отыра берейін.
көп. Құрметті ауылдық тегісшіл ауылдық округтың тұрғындары, алдымен біз қай тілде өткізетінді таңдау керекпіз. Мен қазақша тілде ұсынамын, қарсы емес шығарсыз. Қазақ тілінде, иә. Соның екінші жағынан бір регламентті ұсыну керекпіз. Регламентті бүйтіп болады. Уже енді қоғамдық тыңдаулар ашылды. Баяндама 10 минут, сұрақтар жауаптар 20 минут, және қорытынды жасау 5 минут. Яғни дауысқа салу осы жобаны. Регламентті қарсылығыңыз жоқ па? Дауыс беруге ұсынамын, мына қазақ тілінде өткізуге және регламентке. Енді баяндама өтейік, рұқсат болса. Сізді жинау жатқан себебіміз, жаңа экологиялық кодекс шықты ғой. Егер біреудің жері қазылса, бір ауылдық округтың, біз алдын ала халықты жинап, онымен ақылдасу керекпіз, оған жеткізу керекпіз. Осы жерде карьер қазылады, қазір картада бәрін көрсетемін мына проекттермен. И ескерту жұмыстарына айту керекпіз, жеткізіп. Проекттің яғни атауы Дарбаза Өзбекстан мен мемлекеттік шекара темір жол желісін 0,23-07 километр қашықтықта толық аяқталу кілтімен әдетімен салу үшін пайдаланатын Түркістан облысының Сарыағаш ауданында номер 1А, номер 3А және Келес ауданында орналасқан номер 4, номер 5, номер 5. Келесін айтпай-ақ қойыңыз, бізге қажет жоқ. Жобаның атауы толық айта кетейін. 5А, номер 6, номер 6А, 7А, 8А, 9А, 9Б, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 орналасқан 24 учаскеде кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру жөнінде тау-кен жұмыстарының жоспары. Бұл жобаның тапсырушысы ТО Интегра Констракшн болып табылады. Яғни мердігер. Кен өндіру жоспары жетісу жер қойнауы ТО жасаған. Енді орналасқан жері. Картада көрсеңіз, жалпы карта Дарбаза ЖД станциядан бастап Мақтааралға дейін өтетін. Неше километр? Жалпы ұзындығы 152 шақырым. Жобадан екі бөлім. Жақсырақ көрінеді. 152. Дарбаза станцияда на темір жол Ташкентке келетінде. Мемлекеттік шекарамыз біздің. Енді мынау темір жол бүйтіп айналып өтеді. Яғни Өзбекстанмен біз Мақтааралға тасымаймыз. Өзіміз Қазақстан жерімізден темір жол өтетін болса, номер 1А, номер 3 және номер 3А карьерлер орналасқан жерге қазір ақпарат көрсек, үлкен машина. Ол жайдан ауылды көріпті ғой, нөмір 3. Дарбаза станциясы номер 1-ші карьер. Құрықсай аузын ағый номер 1А ауылы. Үшінші карьер, 3А деген карьер. Ары қарай Келес ауданы басталады. 4-ші 5 карьер болып басқа ауданға жатады. Сізге қарайтын осы 4. Басынан айтыңыздар, түсінбей қалды бұл кісілер қайда екен. Біз ориентир алайық та қай жер екен. Басынан бір қайсы, бір А қайсы. Дұрыс қой, а? Дұрыс. Таспа ретінде қызыл таспамен жаңа салынатын жол. Ол белгілі ғой. Елді мекен бар ма? Ағүй бір Бұл жерде ағүйдің адамдар жоқ қой. Ол алыс болғасын километр қашықтық. Ең бастысы мына карьер сізге қарайтын. Мынау вообще елді мекен жоқ мына жерде бір ады. Ол 22-ші разъезд қазір Ердәуіт ауылы ғой. Сол ауылдың осы темір жолдың номер 2-ші карьер ол болмайтын болды, просто оған қарамаңыз. Өйткені проектный болғасын, мына жерде бір өзеннің водохранный зонаның түспесі, оны проекттен алып тастаған. Қалатында 3А,
таскескен және мәдениет маған карьера болып отыр ғой. иә сізге бірақ та мынауды Сарыағаш ауданға қарайды. Иә, бақылайық. Енді біз тағы бір слушание өткіземіз, ол бөлек болады. Келесіде де басқа жерде. Ең жақын елді мекен мәдениет ауылы болып табылады, нөмір 3-ші карьерден. Ара қашықтығы 3 километрдей. Нөмір 7 ол не? Келес ауылы. Енді қазылатын мерзімі 2 жыл болып табылады. 2 жыл осы темір жол салынады. Және ТО Интегра Констракшн, яғни осы жиналыстың инициаторы. Ол 2 жылдың ішінде қазып бітіріп оны, сосын қалпына келтіріп, яғни орысша айтқанда рекультивация жасайды. Карьердің тереңдігі де 4 метр болып табылады. Бәрі грунтовый карьер, топырақ карьер деп айтамыз. Темір жолдың несіне полотнаны көтеру үшін. Енді құқық ретінде жер қойнауын пайдалану Қазақстанда 3 түрі бар. Ол контракт, лицензия және рұқсат. Контракт, лицензия ол коммерциялық негізде. Сол кезде ол контракт, лицензия болса, ол сол топырақты сатуға болады. ТО Интегра Констракшн рұқсат ретінде алынады. Яғни рұқсат деген нені білдіреді? Сатуға басқа үшінші мақсаттарға пайдалану болмайды, үшінші адамдарға береді. Тек қана осы жолға пайдаланады ол осы карьерлерді. Сосын енді экологиялық жағынан қандай кері әсері келтіреді осы 4 карьер сіздің ауылдық округқа? 4-еу ма жоқ, жаңа біреу болды ма? Екеуін алып тастады дедім. Екеу болды ма? Тегішілдің жаңа мәдениет. Анау Сарыағаш ауданға қарай болсын, сол қос жерді болды. Осы карьерлердің кері әсері ең басты шам. Экскаватор мен бульдозер қазбалаған кезде мына жерде мынандай техниканың түрлері қолданады, яғни экскаватор, самосвал, экскаваторын қазбалап, ашық түрде карьер жасайды. Сосын самосвал киіп жеткізеді өз орнына. Және бульдозермен погрузчикпен қолданады. Сосын шаңды азайту үшін бізде мынандай проект жобада водовозбен жүріп, водовозбен машина КамАЗ негізінде жүріп су себу керек. Карьердің айналысын, яғни шаң көтерілген кезде бүкіл шаңды адамды жұтады ғой. Соны келтірмеу үшін біз сондай қарастырған подавление дейміз. Екінші кері әсері ол қатты тұрмыстық қалдықтар дейміз ғой, твердый бытовой отпады. Оны ТО Интегра Констракшн мамандырылған организациямен договорға отырып, темір контейнерге бүкіл қоқыстарды жинап, утилизация салуға жөн осы проект бойынша. Сол енді айтатым осы регламентке сәйкес. Егер де мен бір жерді айтпай кетсем, егер бір жерді түсінбей кетсеңіз, егер өзіңізде бір ұсыныстар немесе сұрақтар болса, сұрақ жауапқа көшейік. Түсінбеген нелеріңіз болса сұрақ қойыңыз. Егер мен Бес положениесін айтшы. қай жерде, мына жерде Қазір мәдениеттің екеуі нақты Айту өзінен алады. Мен юристпін көрсетсек тағдап ретіндегі земельнигі көрсет алды. Нақты айтып береді. Таныстықтан бір жақсы білетін адам жоқ. Нақты алатын жердің координаттары бар ма? Бар. Протоколда бар. Протоколда бар, және проектте де бар. нешінші километр Мәдениет деген мәдениет қой, иә? Иә. Саған сколько всего бересіңдер?
құрып келесің арғы бетте. Көкпар стадионын тауса мынаны бар ғой, біреуін ғой істеші, мында екеуі екі бөлек бар. Картон деген жағынан бізде. Мына еді шешеді. Сәл үлкейші не жеді. Уші одағы сәл төмендетті. Шірейтеді. Мына біздің қазіргі так, мәдениет па мынау? Мынау зайғасы. Мынау жол, екі жол келеді да мынау неге? Біздің қазіргі неміз? Мусорка мына жерде. Мына төмендегісінде. Бұл мәдениеттен келген жол ғой. Жоқ, оны 4-3-ті сіз қойған сол емес па? Музыка жоғарыда. Жерде линияның жоғары жағында. Жоқ, ол не ғой? Карьер ғой. Жақындырақ отырыңызшы. Маданияттан, Загорскоттан шыққан жол екеуі мына қарауыл қиылысып жатыр ғой екеуі. Мына бері отсыз, сол жеріңіз, уже біздің көкпарға баратын жол сол. Міне. Содан жоғары шыға берін, мусорка шығады. Жоғары. Мына Загорскоттан өзінен, Чилсын Ямодан шығады бұл жол. Бұл ескі жол. Бұл ескі жол. Сен жаңа айтып жатқан жол, неден шыққан екен мына жерлерде. Мынау бұрынғы ескі жолдар ғой, бұлар кісілердің бәрі бұрынғы ең ескі 79 жылғы карталдарды көрсетіп жатыр. Жайлап деген аты қазір атау жоқ бұл жерде. Мәдениет жаңа картаның бәрінде. Бұл ескі карта, бұрынғы бірінші. 89-ға дейінгі карталар ғой, Загорскот деген атау жоқ қазір бұл жерде. Ал мен қазір өзім картамда келеймін, примерно өтетін жердің бәрін өтінде алғам өткенде. Бұларды айтып жатқаны қазіргі. Мына мусорка бар ғой, мусорканың арғы бетінде Абдырай сенің жерің бар ғой, сонымен кеше кім? Өткенде жерің бар ма? Сол бұрышына дәл сол жерлерден сұрап отқан. Бұлар өткенде бір картаның несінде көргенде сол жер. Ана біріншісі мынау. Екіншісі мынау Ең сайда кімнің Далбайдың үйінің сол сайда сұрап отқан мынау жаңағы жерде. Әбдірай сен төбе жағындамыз. Қазір біз ана өлексе тастайтын жер бар еді ғой. Соның мына шығыс беті бұлар сұрап отқаны. Шығыс беті мына өлексе тастайтын шығыс беті. Жайылым жерден алып отыр ғой. Иә, жайылым жерден алып отыр ғой. Бұл кісілердің бәрі жайылым жерден алып отыр. Менің өзімнің дәл сол координаттарын қазір көріп отқаным осы жер екеуі. Мына Загорскоттың көлемі қанша екен, ешкене? Қанша жер алыңыздар? Гектары 10 гектардай. Общий ма? Ана жерден 5 гектар, мына жерден 5 гектар. Әрқайсысы 10 гектардан. Енді бірақ менде бір нем бар, ұсынысым бар. Мен бәрі қазір балдар бізде көкпар шалып отқан жер бар еді ғой. Сол жерді бізге тегістеп бер деп неден мен ұсыныс жасап жатыр. Мен бұл кісілерге ұсыныс жасайыншы деген едім. Мына жердің жері құртпай-ақ, именно сол көкпар тақалып тұрған жерден алып берсек па деген. Сонда ол 10 гектар, 6-7 гектар жер кеше тегістеймін деп жатқан жерлер, сонда бізге де кісілерге де көкпарғана болып қалады. Иә, көкпарғана біз ашты. Оны объем жете ме екен? Мына жерден қанша куб аласыздар? 4 метрдей тереңдік 10 гектардай болса 40 мың куб. Жаңағы көкпарғананың топырағы жете ме екен бұлардың алуы? Тегістен жетеді ау деп мен сол жерден алғызақ деп отырмын. Иә, тегістен жерден алсақ деген өз. Біз Қанша дұрыс па соны айтсаңыз көкпар кестесі бар. Менің ойым негізі маған қаншама келіп жатыр да барлығы. Ана жердің бәрін жаралай бермей, ол жаралап ертең репортаж жасаған жерде бір жыл емес, 2 жыл емес, шөп өсетін өзі. 50 жылда орын. Ана орынды біз ұсынсақ деп отырмын мен. Дұрыс, көкпардың орнын Өзбекстанда ақшаға істетіледі көкпар
Енді сен ол Өзбекстан сен неге барсың? Реальный нәрсені айтсайшы. Мен менің ұсынысымды айтып отырмын мен. Сіздердің ұсыныстарыңыз осы. Жайылымға келіспейміз. Жайылымға келіспейміз. Жайылым жоқ өзі. Жоқ, енді жайылымнан бәрі ол мемлекеттің мұқтаждығы үшін алынады. Бірақ менің өзім ұсынысымды. Тыңдаса деп отыр да халық. Тыңдаса жайылым керек шығар халыққа. Жайылым ортасында. Сол жерде ұсынса, ол екеуінің арасында сіздердің арасында где-то 450-500 метр. Мына екі жердің арасы. Мен ұсынып 500 метр. Анадан да жақын. Анадан да тура мына өтіп жатқан жерінде. Осы жерлерде текстедім. Нақтылар белгілеп берсе. Менің ұсынысым оған қалай қарайсыздар, бұл кісілердің несін ақылдасуымыз керек болып тұр да соған болады. Мен негізгі ұсынысым сол. Неге десем, мына жерден бескеттерді алғанша бізде сол жерден, мына екеуінен де сол жерден ақыл алатындар ұзына бірақ алып кетесіз. Жеткенінше. Иә. Дұрыс орында. Ілшек түсініп жатсың ба, не айтып жатқанын? Мен түсіндім, мен айта кетейін. Біз оның барлау жұмыстарын өткіздік, разведкасы. Топырағы бәріне бірдей. Бекіттік. Ол, бірдей, бірақ та біз Госпалансқа осы координатпен именно тұрғыздық. Онда арнайы белгілеп қойған халық неге жеңіп отырсыңдар? Жоқ, барлау жұмыстары санаспайды, өндіру жұмыстары, яғни қазу жұмыстары. Онда қарсылық білдіреді халық. Не болды? Енді шығарып жатырмыз осы сізге. Қарсылық біз соған ана жерге істейміз деп өткізіңіздер. Бұл жерде сіздердің бұл қазір толығымен бекітілген жоқ қой, енді сіздермен келіп ақылдасып сұрап жатырсыңыз. Жоқ, сіздер өтінішті. Негізі бұл жерде сіздер өткенде барлау жұмыстарын өткізген. Барлауға дейін согласовать етіп алып, одан кейін барып біз жаңа ұсыныстарымызды неше мәрте айтып отырмын. Сол кезде мен звонок еткенімде сіздерден кім екенін білмей, 1 миллион куб менде топырағым артық, мен ол жердің топырақ аламаймын мен деді. Содан кейін мен одан кейін өздері келіп не қылатын шығар дедім де қойдым. Енді ол жерде 4 метр жер алатын болсаңыз, 10 гектар жеріңіз былай 2 километр, былай 5 километр алынады ғой. Бұл жерде әрқайсысы 10 гектар, 20 гектар болады. Мен соны айтып отырмын да. Үшінші карьер және 3А карьер қайсысыға қарсылық білдіріп жатырсыз? Мен қарсылық емес, менікі өтінішті айтып отырмын. Жоқ. Мына жерде де ауыз жайлы ма? 10 гектарын бөліп ала берсек болды ғой. Әңгіме бір ara. Бұл жайын ғой, қайда Анау, бұл жерде топырақ бар жерде бірдей да составы. Ол ешқандай, ол қай лабораторияға барсаң да бәрі топырақ бірдей. Сол үшін бірінші мына халықтың ұсыныс жасап жатқан жерінен алу керек қой топырақ деп ойлаймын. Менікі де өзім ойымды айтып отырмын. Сен көрсеткен жеріңнен 500 метр разница деп отыр ғой, расход кетеді дейсің осыған қандай етеді? Расходты емес бұл жерде разведка жасасаңыз да, бұл жер одни тоже биіктігі де ол бірдей. Дәл сол жер түсіндім. Басқа Мына жерде екі проблема бізде туындап жатыр. Бірінші проблема ол біз осы координаттан 1 метр, 1 миллиметр шығармаймыз артық былай қарай 10 гектардан. И екінші, плечо перевозки деген бар. Біз бір жерде карьерді ашсақ, 3 миллион кубқа, бүйтіп ана жаққа Өзбекстанға дейін тасып, бензин көп жағады километрге қарсы. Сол үшін әдейі километр, 3 интервалмен алынды бұл карьерлер. Енді плечо перевозки басына келдіңізден ғой, сіз тек қана карта мәселесі істеп отырмын. Мен басқа келіп көрсеткенмін, мысалы, екі жер көрсеттім. Мен ана жерді алып бер деген. Кімге? Өткенде сіздердің Сенден болады, дұрыс. Қазір айтатын ұсыныс сіздерге более выгодно болады деп жатыр. Бізге, түсіндім. Бірақ біз жаңа жерде қайттан барлау жұмыстарын жасау керек. Может быть, саз шығады. Саз деген нәрсе ол теміржол болмайды. Ауыр саз. Өйткені пластичный деген нәрсе бар. Сіздерге официально запрещение керек дейсіз ғой. Нет, официально запрещение керек емес. Жаңа жерді біз қайттан барлау жұмыстарын қайттан Сендер соның алдын істемейсің, халыққа ақылдасқан қазір не керек бар біздің? Біз ақылдасқанымыз не ақылдаспаған не? Көзіміз істей бермейсің біз.
қазір дауысқа саламыз, қарсы болсаң біз қарсымыз. Мен ең бастысы қайсысы карьераға қарсысыз? По-любому жер бұзылады, темір жол өтеді, қатты алыс емес карьер темір жолда. Жоқ, мен сізге тағы да түсіндіріп айтайын. Мынау қазір карьер емес, мынаның арғы беті болатын болса, мынау неде карьер, мынаның бергі беті. Мынаның тұсында біз где-то 50 метрден кейін алынады мына жер. Мына жерде ұсынады. Иә, мына жерде ұсынады. Мына жерде водоохранный зона деген бар. Бассейн инспекция бізде де қадайды ғой бұл жерде. Ол сондай кедергі болғаннан кейін, тексеру болғаннан кейін. Водоохранный зонаңыз сіздің мына құркөлесті водоохранный зонасы қанша? 500 метр ма? 500 метр. А 500 метр бұл жерде неше километр болып тұр қазір? 4 километр. Есептеп қойсаңыз шуны, мен өзім оны содан кейін айтып отырмын ғой. Екі басына Жер басына бару керек қой. Басына барып барасыз. Сіз құркөлесті алып отырсыздар. Ана жолға дейін, мына жарысып кетіп отырған мына жолға дейіннің өзінде 30 метр. Ал мен алшаққа айтып отырмын қаяқта жатыр. Мына араға шықты 700 метр. Қайсы? Мына араға шықты 700 метр. Потом полотон өзі басталады. Жоқ. Сіз мына зона, сіз мына қараңыз. Сіз мынадан алып отырсыз. Бізде мына водоохранный зона ең құркелес, а мына водоохранный зонасы ұқсап беті бұның. Онда бекітілген водоохранный зона ұқсап 500 метр. Жоқ, 500 емес қой. Бұл біледі ғой, осы жердің әкімі ғой. Мен канал болу керек. Мына құркелес, мына бізде ұқсалады. Анау ше, бұл каналдар бар. Мына канал Сарысын каналы. Сарысын каналы. Құрғап кеткен канал бұл. арал сияқты құрғап кеткен ол жерде неге жоқ? Жабайын каналы болады. Ауылға су жетіп. Жоқ, оны қорғау аймағы 50 метр ме сондай 50 метрден отырмын ғой мен. Бұрын картаға бітіп алды, айналма. Құлаға тайпақ ол, бесіне қарай 5 километр. Қандай болсын, ол болсын, бәрі ол Сарысын каналы есептенді. Оның водоохранный зонасы 50 метр. А бұл 500 метр ана неден алу керек? Құркелестікі дұрыс 500 метр. Экспликацияны біз алдық, біздер мәліметтерін алдық. Жаңа картадан алсаңдарсыз ба? Жаңа карта Түркістан облысының жер басқармасының беруге. 1А, 1, 2, 3-ге. 3А. Мына 1А ма? 3. Сапар құлықсай дейді. Мына 3 па? Мына как раз Нұрболат елегенде жайы. мынау қазіргі Темір жол қалай қарай өтеді мына жерде. Қазір жоқ қой. Ары қарай мына водоохранный зона басталды. Экспликация біз ақылы түрде алып жер басқармасын. Мына жерде Басқа үшін керек қой. Ал қаяғы өтті. Міне қазір сіз айтып отқаныңыз. Мынау үшін мынау тұр ғой, сіздің қазір айтып отқаныңыз, міне мынау. Мына жеріңіз. Мына жер, міне 079, 117 ма? Қатасы кодыңызды қараңыз. Так, мына. Мынау 07, 179, мынау. Қараңыз, міне мынау көрдіңіз ба? Мына бет. Мына жерден, мынадан кейін мына жерден алайын жоқсыз. Дұрыс па? Мына жерден, тура осы жерден алайын жоқсыз. Мен айтып жатқаным, қазір мен айттым, мына жердің. Қазір сіздің мынауыңыз бар ғой, неден кетіп жатыр? Бұлай қарайын. Қайырдың неден кетіп жатқан жоқ. Сіз қараңыз, темір жолыңыз бар. темір жол айтады, бұлай қарай. Иә. Сіз сол темір жолды мына жерден кеткеннен кейін мына бұрыштан, мына қазір мына бұрышыңыз тұр міне. Мына қараңыз, мына мені бұрсақтым. Мына жеріңіз, мына қараңыз. Қараңыз, қиылысқан жеріңіз. Енді содан сәл өткеннен кейін бері ашта қойсыз қазір.
бұл мен айтып жатқан соны мына бетінен болса деп Мына отыр. кейіпкер жер топырағын аламыз. Сіздің жаңағы жеріңіз, мен қазір тауып беріп отырмын, как раз сол мына біздің неміз мына. Мусоркамыз мынау. Мына ең биік жер бар ғой, төбе. Адамдар тұрып, қарайды, ана жаққа қарайды, жетші мына биік жер. Треугольниктің орны мынау. Мынау мәдениеттен шыққан жол. Сөйтеді мына неге қарай, Сендер қораларына қарай кетеді, мына қарай 650-ге қарай кетеді. Соның мына жерінде, мына жаңа айтып жатқан дұрыс тур сол жаңа төбе. Мен айтып жатырмын, мына жерден, осы жерде мына жерден өтіп бара жатқан екеуінің ара мына жерден берсе деп отырмын да мына жанынан. Ол какая разница мен не жатқан жоқпын, анау бізге де өзімізге тыныш болар еді балалардың жаңағы көкпай әуелге алып кетіп жатқан Шатақтан. маған сол жерде алып келсе мен ана жақта да бұз бар еді, ешқандай бұзылмайды. Малға жайын болады дұрыс. Малға да жайын болады, анағысы көкпардың несімен қанша жер болса да алса сол беттің бәрін алып кетсе де етегіне дейін текстеп алып кетсе, бір текст болар еді. Басына барып көрсетіп. Сол басына барып шешейік. Басына барып Басына қарай, сол төбеде бәрі көрінеді. Аяғын алаулар, аяқ жайын. Сендерге бәрін емес қылдың. Бізге бәрін аяқты жайын. Солар екеуі болады. Мен айтып жатқан осы екіншісін ашты. Аштым. Неге? Екіншісі. Жоқ, бұл осы жерде представитель осы Шымкент қаласында осы жерде представитель. Теміржолдың негізі бар ма жүрді? Теміржол отырса, я мына ауылға машинасын кіріп қойдым, бір асфальттардың ойбадым. Сөйтіп бірді ауылдың келген алып сұрақ жүрді, мына жерден қойсақ болады ма, болмай ма? Ол ана жерден көрсетейін бе сендер? Ертең сонда істеп берсеңдер, мысалы бір жолды жақсы істеп жатырмыз, кейін шығасыздар, болып көреді. Сендер ана жерде анау асфальтқа түсіріп қоясыздар ма? Сөйтіп бір атып жүресіздер ма? Машина сүйреп тұрсыз өзінде. Міне қағып, міне жабысып кетсін, аман үшін. Ал сені ертіп асфальт істеп берсең айтылды. Болса мына тұрға жазып береді. Ертең береді. Сен білесің қанша нәрсе? Ертең жазып Бұзып жатыр. қазір туып жатыр. Ертең істеп берсең айтылды ғой. Маған тұрға жазып береді. Ол тұрға жетпес деп. Жақсы, сіз Сен не болдың? біз қазір ашыларында кіріп үш жерге Ана жерде машина туған машина қойды, асфальт түсірді орда. Сөйтіп бір атты шақ қойды, әкет жатсын деп. Тамаш қыз қайтып барай машина түсіріп тұрсын. Ай түсіріп Біздің алдын жігіттердің осы жігіттер болды. Айдайтын жігіттердің жұмысқа тартуға болады ғой. Қазір жұмыс істеп басқа мекеме олармен сөйлескенде олар былай айтады. Жаңа водитель бар. Мынан басым, Olsun başlayalım, niye oy basın dedi. Ben karındaşım var ya, neden olsa o neydi? Айтқандарыңызға жазып алдық. Sonra sonra şimdi. Қазір толыққанды жұмыс қатты басталғанда, біз қазір жұмыс басталғанда қараңдашпен ялсаңшы, мың рет ол. Менің бір жобаларға соның бәрін ақылдасып, көресінде шешіледі. Сіздің айтқаныңызды Біреуін, мынаны біреуін. Неден қой бастар, мына. Компания бар ғой. Неден қой бастар, да? Солардан біз барып ескертеміз. Жоқ, теміржол, мына. Теміржол, бұл автожол. Теміржол неден өтіп жатыр? Мына жерде. Сіздердің айтқанмен ауылдың ішін шашып кетпеген. Мынаны неден қойып отыр, неден? Мен айтып отырмын, екеуінде неден қойшы мынады? Мына жерде. Мына жерде. Бірақ жерден алып. Сіздер мынаны қараңыздар. Қазір екеуінің арасында, мына екеуінің арасында бір километр қоятын суға 2 километр демейді. Қазір жиналыс дедім. Ну ладно, 2 километр. Мен соның екеуінің арасында айтып жатқаным, екеуінің де
мына жер менен мына кальций мына жер менен мына жерге коюп атсың да мен мына жерден алып бер деп атам, мына жерден. Экөөнүн ортасынан алып бер деп атам. Экөөнү бір жерден алып берші ол. Неге? Соны тегістеп берейік біз. Сен алған кезде де қазір мынаған барып мынаған тақалады мынау. Мынау келеді де арғы бетіне қалып кетеді. Екеуміз жолдың арғы бетінен алып бер деп отырмын. Бер бетінен ал. Бірақ мынау адамды жүргізіп мінгізіп алып машинаға. Апарып көрсет, алатын жер көрсет, мынаны көрсет. Апарып бір көзбен көргенде болмайды бәрі. Түсініп жатырмын. Бірақ жер ана бару керек ана жерге. Бар, пожалуйста, бір басына бар десеңіз басына бар. Өте дұрыс айтасың. Сағаны салып керек қой, көк пашалап кетіп Болмайды, нәрсе әңгіме айтпайсың. Сөйлейтін болсаң жақсы сөйлейді. Ал, торпағын алып, кейіндері культивация жасап кетеді. Оған келісе алмай жатқанымыз ғой. Менің өзімнің ойым негізі. Екеуіне жұмысың бойынша жергілікті қарсы қосылсын ана жер үшін қарсы болып жатсыз, дұрыс па? Соған қарсы негізі қарсы болу жайылым жер құртылмақ деп жатыр. Пробкасы бар. 2 жағында қаласатып отырып болады. Жаңағы жолдың өзінің қауіпсіздік сақтау үшін шаралары бар, өзінің бекітілген жаңағы несі бар. Арақашықтығы бар да, соны сақтап өтеді. Қазір енді сол жердің бағдарына қарай ертең алғаннан кейін сіздермен таныстырады ғой. Мына жерден бір жерлерден 20 метр болып кетуі мүмкін, бұл жерде 30 метр болуы мүмкін. Соны істемесе көрсетсін бізге танысыз. Әдем болып қатасыз қойып болды деп шап кетпейді. Онда халық не керек мен саған таңға тұрмын. Алдасызсың, алдалар. Қазір тек басшылықтардың бар. істедік, өйткені алдында айтқандай Ладахан жолын қашып, сосын арасы 100 метр, 150 метр жолға жақын. Мен ойымша по-любому осы жер бұзылады, яғни темір жол өткесі желісі. Выемка болады, яғни пульпереста, яғни өсімдік қабатын сырып ұстайды. Бірақ та қалпына келтіру кезінде рекультивация технический және биологический кезеңі болады. Технический ретінде борттарда тегіс дейді, 10 градусқа дейін тегіс қылады. Яғни малды атпамау үшін машина немесе мотоцикл, адам өзі атпен жүрген кезде 10 градусқа тегіс деген кезде қазып болады сол. Ол ешқандай қауіп болмайды. Сосын биологический этап өткізеді. Яғни шөпке отырғызады ана жерге. Жайылым ретінде алды ма, жайылым ретінде тоо интегроконструкция қайтару керек. Енді мен сізге ең бастысы менің міндетім сізге жеткізу. Ары қарай өзіңіз біліңіз. Қалай айтып технологияны яғни айтып жатырмын. Житняк деген шөп қарастырылады, кормовой. Ол проект бойынша 3 жыл бақылауында тұрады. Егер 1 жылдың 2 жылын өспесе, тағы 3 жыл қосылады интегроконструкцияға. Ол өз технология бар, ол шөпті отырғызатын. Ол шөпті отырғызғанда сендер қосылған проектті көрсетесіңдер ме? Растительностьті алып, бүгін солай болып көрді. Қазір шөп отырғызған ол жер ғасырда күннің бір көрмеген жерден ешқандай шөп шықпайды. Шоқыр болады өтірік метрде. Сосын тегіс дейді 10 градусқа дейін. Арасы 5 метр стағы шықта шығады пәрелерін. Егістік қуаты үшін. Сосын встречный пород деп айтамыз, өсімдік қабаты, ТРС. Оны қайтан жабады сол өсімдік қабатын. Өсімдік қабаттың қалыңдығы 20 сантиметр, арқа ердің үстінен 20 сантиметр, 20-30 сантиметрде әртүрлі алынады үстінен. Ол карьердің вирусы алған домалтқышпен, яғни катокпен бетіндегі кәдімгі алғашқы солай алып болғаннан кейін айтып отқан 20 сантиметрді алып, оны жолдың асты төсенеді. Оны төсеуге болмайды, темір жолдың астында. Оны алып қойады. Содан кейін сол топырақты тегістеп болғасын қайтадан бетіне әкеліп, сол топырақты қайтадан орып жайға жаяды негізі. Заң талаптары.
Bu yerden de гумусный слой дейді ғой, гумусный слой жол бұл 30 сантиметрге дейін. Ар жағы уже ана растительный слой емес у жағында. Растительный слой жаңағы гумусный слой ғой. Бұл жерде біз оған қарсылық жасап отқан жоқпыз, ол істеп берді. Бізге ана жерде, жаңағы жерде 500 метр, екеуінің арасында 2 километр ортасында. Не түсіп қоймайды екен? Не? Автожол белгі ретінде. Жаңағы біз Көкпарханадан түспейді ғой, иә? Автожол белгі ретінде. Мұсыргыдан бері ба? Ол мен Нұрке бұл жерде белгі алатындар екеуі согласовать етіп жатқан жоқ әлі күштері. Бұл жерде суждение болады екеуі. Бұл жерде кеп қалады, бір жерде не болады. Ол қазір бас салып бұл не кетіп жатыр. Желі бірінші кетіп жатыр. Ертең автожолда тоқ өзі қақып кеткен нелері бар. Ананың тоқ үстінен өтіп кететін жерлер бар. Ол согласовать етілген жоқ, по-моему. Бүйтеді келгеннен кейін біз қақып қойған жерімізден өтеді дейді де болды. Ал өтетін жерде, бұл жерде өтіп келеді. Бұталар нәрселер салыну керек. Оның бәрі қазір тыңдауды алдын алып келеді де, жаңағы разведка істеп қойдық дейді, тыңдауды одан кейін өткізді. Одан алдын өткізді болған. Менің негізгі ойым сол ғой, мен тыңдауды алдын өткізу керек, разведкадан алдын. Сіздер жаңағы сразу бәрі мемлекет дегенде бәрі дұрыс қой, біз қарсы емес, қарсы емес. Ол жол өтсе де, не өтсе де, соның жанын бәрі дамиды. Бірақ халықтың да сәл уәжін тыңдау керек қой. Халықтың жерін бәрін бұза бермей, жаңағы жерге арасында 500-600 метр дейтін мен. Енді ол әр жердің бәрін алып тастай беріп жүрсе. Басына шықса қалай болады? Пожалуйста, мен бастап көрсетейін. Сіздерде GPS бар ма? 10 гектарларын көре аламыз ба, пример? Нет, соткада бар ғой. Соған басына шығайық та кім екен? Неше жылдың өткел болады сонда? Неше жылдың өткел болады? Мағазин. Жазып қалу бар. Мына жерде ешкім халықтың үстінен аттап өтетіндей жағдай жасап жатқан жоқ. Просто біз сізді жиналып жатырмыз, құрметтеп сізді, сіз десіп, біз десіп, ақылдасып. Егер жоқ десе жоқ, иә десе иә. Бірақ та мен ең басты міндетім сізге жеткізіп беру. Егер бір түсініспеушілік болса, бірақ мен сізді түсінбей жатырмын. Именно жайылым ретінде түсіндім оны. Бірақ та по-любому. Сіздің түсінуіңіздің керегі жоқ қой, халықтың алдымен жерден алмайсыздар ма? Болды емес пе? Егер заңға қайшы болмаса, жаңағыдай сіздерге топырағы дұрыс келетін болса, топырағы да составы. Және жаңа водохранный зонаға кірмейтін болса, бұл кісілердің де уәжін тыңдау керек қой деп ойлаймын. Енді жаңа жерді сіз түсініп жатырсыз. Жаңа жер осы. Тағы да түсінбедім. Осы жер. Мына екі жердің екеуін ой бір жерден берсек деп отыр мен. Бір линияда отырды. Осы екеуінің линиясына жақын осы жерде. Қазір бізге GPS-ке барып көрейікші қазір. Сіз мына точкаңызды көрсетіп беремін, мына точкаңызды көрсетіп беремін. Екеуінің ортасына мына жерді алып беріңізші деп отырмын сізге. Ол мен сізден мына жаққа қашып, мына жаққа бір 7 километр мына жаққа қарай, или 8 километр мына жаққа қашып жатқан жоқпын ғой мен. Мына екеуінің ортасына мына жерден алып беріңіз деп отырмын. Сізге қазір өтіп қойды уже мына. Соның жанында тұр мынандай жер. Сіздің мына водохрана зонаңыз, мына қазір мынауыңыз бар ғой, бұл кеуіп кеткен. О, баяғы мына жайдақ деген баяғыда болған. А қазір мен фактически немді ашып көріңіздер анау. Бұл жоқ есебі. Мына қазір айтайын, мынау бізде мынау атқана. Қадасызда қатқан нәрсе демесіз, мысалы қараңыз. Сіз мынау неден аламыз жоқ бәрімізде. 500 метр жерді қазір мен елді мекенде бермей атқаным, мына құрпелестен аламын. Нағымен елді мекенін елге салдырадым онда, 500 метр болатынбыз. Бар көрсетекті уақытын жетірмейді, тәке. Қалыпты ұстамастан Бастап көрейік енді тиімді деп жатыр ғой енді. қалыпты сұрамыз жоқ. Ақын деле бар, деле бар. Ақын өз жердің білгесі адам. Басына шығу керек. Темір жолда малдың өткелі неше жерден болады, сондай сұрақтарға жауап беріп, жер басына барып. Темір жолдың өткелдері оған қазір қатысы жоқ, негізі түсіндіріп кетейін. Қазір техносой болады, толық сызылып жатыр.
әлі бекітілген жоқ. Сол техник условияларына мына проекттеушілер бізге бергеннен кейін Recording in progress. осы жерге жаңағы керек. Предварительный танысып біледі бірақ. Жоқ, Қандай программалар бар десе? жоқ, сол пол бекітілгеннен кейін шетелдерден алып келіп, осы халықты жинайды. Содан бұны отдельно жиналыс темір жолға бөлек Бұл ертеде тағы бір нәрсе сізден өтініш. Бұл екінші вопрос болып отыр ғой жаңағы. Бірақ мен неге келсем, текшілдігінің несіне, анау өткендегі неге, қойған жеріне келсем. Бірақ мынаған келісе алмай жатқан себебім, бізде бұрыннан совхоздың уағынан қалған тас жолымыз бар. Арғы өтіп жатқан. Дәл сол жерден қойып бер десем, бұл кісілер тағы бір жарым миллион ары қарай сайға. Бір жарым миллион сайға барғаннан кейін ол қыстың күнілермен өмірін жүре алмаймыз. Арғы өтетін, тек қана тас өтетін біраз жолымыз еді. Қазір сіз сайды білесіз ғой, бидайы деген. Сол сайдан қойып беріп жатыр арсетті, еншілді. Ол сайдан бүкіл Сапарқұдық сайдыңыздағы судың бәрі келеді. Тур дарбазаның араусы болады. Тасқаны. Елеуке өтетін жер болады, тур сондай болады ол. 1,5 метр көтерілмесе ол жерде көтеріледі ол. Мен айтып отырмын, биік жерден, ана жерден қойып, сөйтсем бұл кісілер айтады, өткенде жар болған, екі шектен жар, видимость жоқ, неге не қылады дейді. Мен айтамын, тур 182-ші квадраттарыңызда негізі пикеттеріңіз болды ғой, сол 82 пикеттен қойып көрсетіп отырсың. Мен енді оны түсіндіре алмадым, бірақ қазір енді ол толық жаңағы бізге берсе, ол келіп аудан әкімдерімен, ауыл әкімдерімен оны осы жерге келіп сізге көрсетеді. соны ертең аналар бекітіп қоймай, осындай суқындауды алдын алмамыз. Өткісі деймін да мен ертең разногласия, одан кейін бізді мына кісі айтады, бізді разведка жасап қойғанбыз дейді. Одан кейін айқай сөздің өздерін туындатып аламыз ғой. Өзін туындатып отырмыз да, сен просто. Бұл сіздер, мен аны қатысым жоқ. Сіздің айтып отқан рекрутациянызға да қалай жасап берсін ғой. Ана жерде мына екеуінің ортасынан бір жерден алып берші деп жатқан жерім. Тиімді болып. Жаңағы айтқан жерімізде ол жерде көпір салатын не уже 80-ші пикеттегі. Көпір өткен не? Ауыл шаруашылық машиналар өтетін. Өткен ғой арты өткен. Бірақ жерден өтеді ол. Текшілдағы бар. Загасоттан өтпейді, загасоттан бар жеріне 5 километр екеуінің арасында 5 километр болу керек. Текшілдан анау қызыл түнекенің ар жағынан басқа сайға тұрба да қойылмайды ма? Қойылады, олар бар. Олардың көлемі қандай болады тұрбалардың? Мысалға елеулі жақтарда жеңіл машина өтетін деп қойыла ма? Ол жердегі қазір ол жердің барлығын осы ауданның облыстық нелері жаңағы гидросейсмикалық орталықтары судың сіздер жақта жауынның жауған суын бәрі солай есептеп отырады ғой. Мына жерде мысалы поляк көп су өтетін болса, ол жерде соответственно көпір үлкейеді. Ал жаңағы кішкентай су өтетін болса, ол кішірейеді. Соған байланысты ғой ертең алып келеді. Бірақ былай ғой, мына бірінші болып мына тегісшіл ауыл округіндегі халық бұл жерде осы темір жолдың өтуіне осынша жыл жерімізді пайдаланып біз тегін береміз деп бірінші ұсыныс айтып қарсы айтты. Бәрі оған қарсы емес, бірақ енді мына жағы өткеніміз бар, жаңағы алатын карьеріміз бар, оны халықпен санашу керек. Әйтпесе ол беріп жатыр бәрі. Рұқсатын берді, өтсін деді, бәрі өтті, оған қарсы емес. Бұл кісілердің уәжін тыңдамасам, мен барып 1,5 километр арқаға барам, 1,5 метрден қайтым керек бұл, мынаның кішкене азанда 200 метр жеріне өту үшін. Арғы өткенмен Тасқұдыққа өтуім керек. Тасқұдық күре жол қазір. Ең баяғы совхоздың атам заманынан баяғы келіп жатқан жер бұл. Апарамызда қайтадан жаңа жерден жол сап береді. Бұл жаңа келмейді ғой мен. Сол нәрселердің екінші вопросы. Басына шығайықтар. Ол бірінші мәселені көреміз. Жаңағы айтқан өткендер туралы мәселенің бәрі қазір мен өзім жеткіземін басшыларға. Осы елмен келіп жұмыстар жүргізіп, жаңағы техник условиясының бәрі бергеннен кейін келіп осы әкімшіліктен адамдар өздеріңіз боласыздар. Сосын осы жерге бағынысатын жағдайды келтіреміз ғой. Көпшілікпен санаспасақ та болмайды. Бірақ енді бұл жердің қазіргі салынып жатқан жобаның осы Түркістан облысына, осы Қазақстан мемлекетімізге өте пайдасы көп деп ойлаймын. Мысалы қаншама адам балдарыңыз бар, бауырларыңыз бар, жұмысқа тұрады. Сосын жаңа тасымалдау, мысалы Сарыағаштан тасып жатқан нәрселер бар. Соның бәрі осы жерге келеді. Ол енді өздеріңізге де жақсы тиімді. Станция болған жерде сонда?
разъездер бар кішкене келешекте жаңағы жолаушылар тасымалдайтын қалааралық пойыздар жүруі мүмкін. Сондай қарастырады, қазір бір жол салып қойғаннан кейін сондай тиімді жақтары бар да. Ол жағынан қарсы жоқ бұлар. Бізге тек қана мал өткелменен жаңағы суды карьерді жаңағы шешecek деп отырмын да, ақылдасып отырып. Қатып бара нәрсе емес шығар бұл. Я сіздерге топырақтың составы дұрыс кеше неге енді халықтың айтқан жерінен алмасқа? Қазір протоколға кіргізіп, менде мынандай сіздер қайтып биология жасайтын шығарсыздар енді дұрыс менде мынандай ұсынысым бар. Мына 4 карьерге дауыс берейік. Қалай қалағаныңызда. Мен одобрение берейік. Бірақ та фактически қазылмасын ол карьер. Біз жаңағы қазір барып адамдармен GPS пен соткада бар ғой. Көріп жаңа жерді таңдайық. Ақылдасып атымен. Қайтадан барлау жұмыстарын жасайық. Бірақ мына карьерлер өткізейік. Фактически қазылмайды болады. Қағазы керек болады. Иә, документті бәрін реттейік. Бірақ фактически қазылмайды. Именно қайсы карьермен сол түсінбейді. Екеуі де қазылмайды. Рүстем, бұл кісілердің айтып жатқаны жаңағы жер расстояние қашық емес деп тұр ғой. Жаңағы жердің топырағы келетін болса, сол жерден көрсеңіз деп жатыр да бұлар. По-любому разведка керек. Мүмкін мына жерде астында сас, қызыл сас шықса. Сіз барлықтардың видеофиксациямен мынадан кейін тыңдалғаннан кейін қазы шыққаннан кейін сіз басына бардық деп видеофиксация жасасаңыз кәнеге. Сонда ол кісілер сізге түсінетін шығар. Нет, по-любому қазір барамыз ана жерге. Барайық. Сөйтіп барайық. Онdan da процедура бітіре ма? Дауысқа салайық осы проектке. Жоқ дегендер ме или бар? Нет, проект адамдар жоқ та өтеді, веложолдың адамы бір адамды жоқ. осы жобаға Осы жердегі сіздердің ауылда Дарбаза Өзбекстан мемлекеттік шекара темір жол желісін қашықтықта толық аяқтау үшін пайдаланылатын Түркістан облысының Сарыағаш ауданында және Келес ауданында 24 участокте кен таралған пайдалы қазбалар өрдеу жөніндегі тау-кен жұмыстарының жоспары кім жақтайды қолды көтеруді ұсынамын. Жолдың салынуын кім қарсы? Қарсылық білдіретін қолды көтеруді ұсынамын. Карьер. Сол қазба, әзірлік карьерге ме? Иә, 3-4. Арнайы қарсы ғой. Қарсы болғанда қол көтерілді. Мына документті туғылаймыз, бірақ қазір көрсеткен жерден барып сол жерді қазып берем. Ана екеуін қазбаймын деп тұр. Ана жерде видеофиксация қарсы емеспіз. Жаңағы документация бітеді, бірақ және көкпардың орнынан қазып бересің. Екі ортасында сондай шартымен қолдайсыз осы проект. Қолдаймыз. Сондай шартымен қолдайсыз. Жоқ, шартпен деп отыр. Жаңағы шартпен. Әкімнің айтқаны бұлар көңілге бар біз көңілімізге. Ал жоқ, қазір бұл жерде алған қайын отырмын қарап отырмын. Аталған жерге қарсымыз, бірақ қазір басқа жерге көрсе соған қарсы емеспіз деген сияқты. Иә, солай жинап алған. документ өтсін деген. Енді ол жерде мынау документті құжат сіздерге түсіндіріп айтайын. Құжат бүгін мына қоғамда тыңдау өтпеді болады, сіздер қарсы емес деп дауыс бермесеңіздер. Мына кісілер айтып отыр. Мен бұл кісілерге қойып жатқан ұсынысымды қабыл алып, сол ұсынысты қайта қарауға, зерттеуге қарсы емес болсаңыздар, қарсы емеспіз деп береміз да, мынаны өткізейік. Менің ұсынысым сол халықтың ұсынысы ретінде ана екі жерді бір жерге қойып, сол жерден геологиялық зерттеу жасауды сұранамын. енді жаңағы тағы бір мәселе бар, енді білесіздер ғой, айтып жатыр, топырағы сәйкес келген жағдайда ғана. Егер топырақ сәйкес келмей жатып, сіздер барып, сіздер уәде бергенсіздер, жасауым керек деген кесе топырақ лабораториядан өткізеді, ол топырақтың құрамы темір жолға сәйкес келген жағдайда
ол да тексеретін мамандарға қатысы жоқ. 99% гарантия уже келіп. Бірдей жер ғой. жоқ мүмкін емес, потому что бізде геологияда мынандай случай болды. 50 метр жылжытты бір скважина, ана жақта саз шықты. Ана қызыл Қай жерде саз. ол? Ол басқа жерде. Ну, бірақ халық біледі ғой бұл жерді. Жақсы. Нет, енді жарайды. Барлау жұмыстарын по-любому жүргіземіз біз. Разведканы жүргіземіз. Онда бастан шығайық. Бар, көрсетейін. Қазір дауыс берсін халық. Берді ғой дауыс. Таныстың жетсіз ол болады. Мынандай шартымен мына жобаны қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба? Жобаны қолдау Ну, тогда шешім қабылдаңызшы. Өзіңіз на видео. Онда бұны шешімді қабылдамайтын болса дауыс басқаса болды ғой. Иә. Мынандай онда мына кісілер келіп жатқан қазір мынау жиналыста Дарбаза Мақтаарал темір жолының өтуіне сіздердің өтуіне қарсысыздар ма? Қанша? Қарсы емес. Екінші карьер, үшінші, төртінші карьерлердің орнына қарсысыздар ма? Қарсы болсаңыз қол көтеріңіздер. Ал енді оның сол үшінші, төртінші карьерді соның жанындағы жерден көрсетіп геологиялық зерттеу өткізілсе қарсысыздар ма, қарсы еместер ме? Ол болсын ұсыныс болғанда ана екі карьердің орнына бір карьерді сөздеп ұсынып жатыр десеңіз болады. Ұсыныстың несі мәселесін қарау. Сондай шартымен жақтайсыз, дұрыс па? Иә. Сол ең басты. Ана жерде зерттеу өткізіп, егер болатын болса, уже халық жинамай автоматик өткізе бересің. Уақытпен Басына шығайық та. Басына барайық. Енді көрейік. Мен отырып. Yani mekanın kaçtı? Yol yüzü bak ben mekanın kaçtı. Bir yok mu? Yok. Yani yerine baraj. Oldu mu? Қоғамдық тыңдаулар кім төраға болды? Сценарий бойынша қоғам тыңдаулар жаптым деймін. Қол қоймаңыз, қоғам тыңдауларды жабық деп жариялаймын болды. Мынау қоғамдық тыңдаулардың бүгінгі өткен мәдениет елді мекеніндегі қоғамдық тыңдау жабылды деп есептейміз. Себебі халықтың жиналып өздерінің ұсыныстарын жасады, осы жабылды.